Сәлем, балақай! Бүгін бірге алфавит жаттаймыз. Алфавит жаттау өте оңай және қызықты. Видеоның соңына дейін көріп, тамашала. Бірінші әріп – А әрпі. А – алма. А – алма. Ал екінші әріп – Ә әрпі. Ә – әтеш. Ә – әтеш. Қане, балақай, бірге қайталайық. Б – балық. Б – балық. Б – балық. Келесі әріп – В әрпі. В – велосипед. В – велосипед. Қане, балақай, бірге қайталайық. Г – гүл. Г – гүл. Г – гүл. Ғ – ғарышкер. Ғ – ғарышкер. Ғ – ғарышкер. Балақай, сен доппен ойнаған жақсы көресің бе? Доп сөзі Д әрпінен басталады. Қане, бірге қайталайық. Д – доп. Е – есік. Е – есік. Е – есік. Ё – ёлка. Ё – ёлка. Қане, балақай, бірге қайталайық. Ё – ёлка. Келесі әріп – Ж әрпі. Жүзім. Ж – жүзім. Ж – жүзім. З – зымыран. З – зымыран. З – зымыран. Келесі әріп – И әрпі. И – ит. И – ит. Қысқа И – ай. Қысқа И – ай. Кәне, балақай, бірге қайталайықшы. К – күн. К – күн. Балақай, суретте не көрсетілген? Дұрыс айтасың, қарбыз. Кәне, бірге қайталайық. Қ – қарбыз. Келесі әріп бізде Л әрпі. Лақ. Кәне, бірге қайталайық. Л – лақ. М – мысық. М – мысық. М – мысық. Келесі әріп – Н әрпі. Н – нан. Н – нан. Ң – жаңбыр. Ң – жаңбыр. Ң – жаңбыр. Кәнеке, балақай, бірге қайталайық. О – орындық. О – орындық. Келесі әріп – Ө әрпі. Ө – өрік. Ө – өрік. П – піл. П – піл. Р – раушан. Р – раушан. Кәне, балақай, бірге қайталайық. С – сағат. С – сағат. Т – ат. Т – ат. Т – ат. Келесі әріп – У әрпі. У – уық. У – уық. О – ұлу. О – ұлу. Ү – үй. Ү – үй. Келесі әріп – Ф әрпі. Ф – телефон. Ф – телефон. Кәнекей, балақай, бірге қайталайық. Х – хат. Х. Х, хат. Х, жиһаз. Х, жиһаз. Ц, цирк. Ц, цирк. Кәнекей, балақай, бірге қайталайық. Ч, чемодан. Ч, чемодан. Келесі әріп — Ш әрпі. Ш, шаңырақ. Ш, шаңырақ. Балақай, сен тісіңді немен жуасың? Дұрыс айтасың, щеткамен жуасың. Щетка Щ әрпіне басталады. Бұл бізде жуан дыбыс. Подъезд. Жуан дыбыс. Подъезд. Ы әрпі. Ыдыс. Ы, ыдыс. І, ірімшік. І, ірімшік. Кәнеке, балақай, бірге қайталайық. Бұл бізде жіңішке дыбысы. Альбом. Альбом. Келесі әріп — Ә әрпі. Экскаватор. Ә, экскаватор. Келесі әріп — Ю әрпі. Ю, ою. Ю, ою. Қанеке, балақай, бірге қайталап жүрейік. Я, тақия. Я, тақия. Балақай, саған менімен бірге алфавит жаттаған ұнаса, онда біздің каналға тіркеліп, видеоға лайк басып кет және достарымен бөліс.